Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біздер осындай өте тәтті болып шығатын круассандарды жасаймыз. Бізге керегі ашытқым, бөлме температурасындағы сары май, жылы сүт және де жылы су. Бізге керегі жұмыртқаның сарысы және де 1 бүтін жұмыртқа. Қант пен тұз, растительное масло, яғни сұйық май, және ұн. Ең біріншіден жылы суны құямыз, сосын жылы сүтті, ашытқаны саламыз, және де қант пен тұзды саламыз. Сосын барлығын араластырамыз. Енді біз осы барлығын орамалмен немесе пищевой пленкамен жабып, жылы жерге 15 минутқа қоямыз. Біздің ашытқымыз осылай болып шығу керек. Орысша айтқанда осындай пена пайда болу керек. Немесе көпіріктер. Енді біз оның ішіне 1 бүтін жұмыртқаны саламыз және де сұйық майды құямыз. Және де күшті етіп араластырамыз. Сосын оның ішіне осылай електен өткізіп, ұнды қосып, біртіндеп қамырымызды илейміз. Видеоның астында мен ұнның мөлшерін 650-750 грамм деп жазып қойдым. Барлығында ұн әртүрлі болғандықтан, біреулерге 100 грамм көп, ал біреулерге 100 грамм аз ұн да жарайды. Қамырымызды илеп болған соң оны орамалмен немесе пищевой пленкамен қайтадан жабамыз. Бізде 30-40 минутта жылы жерде тұру керек. Осылай болып көтеріліну керек біздің қамырымыз. Қамырымызды шығарып, сосын қамырымызды біз осылай етіп 11-12 бөлікке бөлеміз. 11-12 бөлікке бөліп болған соң осылай қолымызбен дөңгелектерді жасаймыз. Енді біз барлық бөліктерді осылай шетіне қойып, орамалмен жабамыз. Орамалмен жаппасақ, олар күйіп кетуі мүмкін. Енді осылай бір қамырды алып, оны жаямыз. Қамырымызды жайғаннан кейін осылай шетіне қоямыз. Сосын келесі қамырымызды алып, қайтадан жаямыз. Осылай барлығын үстіне қойып барлығын жайып шығамыз. Қамырымызды бір-бірінің үстіне қойғанда, олардың ортасына ұнды салуға ұмытпаңыз. Себебі ұнды салмасаңыз, онда қамырларыңыз бір-біріне жабысып кетеді. Енді бізге керегі бөлме температурасындағы сары май. Қамырымызды бір-бірден алып, олардың үстіне бөлме температурасындағы сары майды жағамыз. Сосын үстіне тағы бір қамырымызды қойып, оның үстінде сары маймен жағамыз. Сары маймыз міндетті түрде бөлме температурасындағы болу керек. Ең соңғы қамырымыздың үстіне сары майды жақпаймыз. Енді осылай барлығын осылай етеміз. Сары майымыз шығып кетпес үшін қамырымызды осылай жабамыз барлығын.
Сосын осы қамырымызды біз жаямыз. Енді осылай пышақпен оны бірнеше бөліктерге бөліп шығамыз. Сосын әрбірінің ең шетінен кішкене осылай пышақпен кесіп шығамыз. Сонда круассандарымыз үлкен болып көрінеді. Енді мен осы круассандардың ішіне начинка ретінде вареный сгущенканы алдым. Ал сіз вареный сгущенканы салмай қойсаңыз да болады. Солай да дәмді болып шығады, себебі осы круассандардың ішінде қант бар. Осылай ең шетінен осылай бастап круассандарымызды жасаймыз. Енді круассандарымызды қызып тұрған пешке 180 градуста 30-40 минутқа салып қоямыз. Және де олардың үстін ең басында көрсеткен жұмыртқаның сары уызымен жағып шығамыз. Сонда біздің круассандарымыз қызарып өте әдемі болып шығады.